Екібастұз аумағында балалардың құқықтарын бұзу, сондай-ақ олардың қатысуымен жасалған құқық бұзушылық фактілерінің жолын кесу, олардың қадағалаусыз және панасыз қалуының алдын алу мақсатында шілденің 17-сі мен 19-ы аралығында түнгі қаладағы балалар жедел алдын алу іс-шарасы өткізілді. Полиция қызметкерлері білім бөлімімен бірлесіп, тұрғылықты жері бойынша 49 қолайсыз отбасын тексерді. Период ОБМ. Жедел алдын алу шарасы барысында 31 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 26 ата-анаға кәмелетке толмаған балаларының сағат 23:00-ден кейін тұрғын үйлерінен тыс жерде болуына жол берген үшін ескерту түріндегі әкімшілік жаза қолданылды. Бала тәрбиелеудегі қызметтік міндеттерін орындамаған 5 ата-анаға әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамалар толтырылды. Түнгі қаладағы балалар жедел алдын алу шарасы барысында 8 қолайсыз отбасы мен 4 кәмелет жасқа толмаған бала есепке алынған. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, қылмыстың көбі түнде жасалады. Коменданттық сағат ең алдымен жасөспірімдерді қылмыстық қол сұғушылықтан қорғау үшін белгіленді. Рейдтік жұмыс тек қала тұрғындарының игілігі үшін жүргізілетінін әркім ұғыну керек, дейді полицейлер. Инара Бенова, Қайрат Құттыбаев, арнайы жаңалықтар үшін.